2020 жылдың 29-ші июнында Өзбекстан Республикасы президентінің Өзбекстан Республикасында коррупцияға қарсы күресу системасын жетілістіру бойынша қосымша ләжілар хақындағы пәрманы қабыл етілген еді. Пәрман текарында Өзбекстан Республикасы коррупцияға қарсы күресу мүлі кеңесі әмоның аймақлық кеңеслері дүзілді мемлекетіміз рауажануына тосқындық етіп атырған ұнамсыз ілдеттің алдын алу һam оған қарсы күресу бағдарындағы әхметлі шөлкемнің алдына бір қатар уазифалар жүклетілген. Қарағалпақстан республикасы әділлік министрлігінде Қарағалпақстан республикасы коррупцияға қарсы күресу аймақлық кеңесінің нәубеттегі ұшрасуы өткерілді коррупция жәмиет риважлануына тосқындық етуші теарғы фактор жаңа өзбекстанның ривожлану стратегиясында бұл ілдетке қарсы күресу басылы бағдарлардың бірі естанады қарақалпақстан республикасы коррупцияға қарсы күресу аймақлық кеңесі тарапынан өткерілген нәубеттегі ұшырасу жастар арасында бұндай жаман ілдеттің алдын алу һәм оған қарсы күресуде олардың белсенділігін асыруға қаратылды келешек лидерлері клубы ағзаларына қарақалпағстан республикасы жоғарғы кеңесінің комитет баслығы зухра раимова жаңадан үзілген Өзбекстан республикасы коррупцияға қарсы күр күресу мүлі кеңесі әм аймақлық кеңеслерінің мақсет әм уазипалары дүзілісі хақында кең түрде түсінік берді коррупцияға қарсы күресу тарауында мемлекеттік бағдарламалардың amalga асырылуын шөлкемлестіру тарау іскерлігін асырушы органдар һәм hamda шөлкемлердің іскерлігін muvofiqlashtiruv һәм бірге іslесуін ta'minlеу сондай ақ buqaroлық jamiyat институтlаri менен бірgеlikтегі іскерлігін тaminlеу аймақlарда коррупцияға қарсы күресу тарауындағы жұмыслардың жағдайын комплекслі үйрену аймақлық кеңестің тикар уазифасы hisoblанады ұшрасу дәвамда жастарға соңғы уақытлары елімізде әйне осы бағдарда әмелге аsсырылыатырған кең көлемді жұмыстар һәм erisілген natиiжелar haqida да maғlumot лар берілді қазақстан республикасы жоғары кеңесі әділдік министрлігі һәм де прокуратураның тиесілі тарау уәкілдері қатынасында ә, коррупция қарсы күресу һәм де оларға жаратып беріп жатырған шарайтылардың алдын алу бойынша кеңінен түсінік жұмыстары алып барылды семинар дауамында ә, коррупцияға қарсы күресу милли кеңес һәм де аймақлык кеңеслердин искерлиги һәм олардын алып барып атырган жумыштары хакында кеңинен түшүнүк жумыштары алып барылды ә, семинар жумагы менен клуб агзалары қатынасында додалаулар өткеріліп коррупцияның ә, жат ілдет екендігі халқымыз ә, әсіресе жасылар санасында ә, пайда болмау үшін ә, өзілеріміз менен біргелікте іс дүзіп алды һәмде халқымыз арасында кеңнен түсінік жұмысларын алып бару үшін келісіп алынды осы жылдың октябрь айында жарияланған коррупция жоқ деп атала халықаралық рейтингте өзбекстан алдыңғы рейтингке салыстырғанда 19 орынға көтерілген демек бұл бағдарда асырылып асырылыпатырған жұмыстар өз нәтижесін көрсетпекте өткерілген ұшырасу жаметімізде бұндай жаман іллетке қарсы күресу һәм оның алдын алуда қызмет етері анық себебі елімізде коррупция жағдайлары қаншелі аз болса мемлекетіміздің халықаралық имиджі көтеріледі бұл болса дүние мемлекеттерінің өзбекстанға болған мінасебетіне әсер етеді